Понял? Не выслался? Чай. Аши. А ты где нерте келдин ғой? Тікелей эфирден футбол болып отыр. Соған асығып ертең сұранып кеткенмін ғой, қазір мен қоя салайын. Футболды қояды тұр. Мынаны оқып шығыр. Ол не тағы? Қызымыздың жазған шығармасы. Шығарма? Алла тағала, бүгін сенен ешкім сұрамаған өте ерекше нәрсе сұрағым келеді. Өтінемін, мені теледидарға айналдыршы. Біздің үйдегі теледидарды қатты қызғанамын. Бұрыштағы қара теледидарда бәрі бар. Ол секілді, менің де үйде өзімнің жеке орнымның болғанын қалаймын. Бәрі де менің айналама жиналып отырса екен. Мен сөйлеген кезде барлығы бірдей менен көз алмай құлақ қойып тыңдаса деп армандай. Сөзімді бөлмей, мұқият тыңдап, маған ғана көңіл аударса екен деймін. Теледидар бұзылып қалған кезде барлығы жағдайын уайымдап шулап кетеді ғой. Айтшы маған, сонда теледидардың қай жері жақсы екен? Мені де ол секілді етіп қойшы. Сенен осыдан артық ештеңе сұрамаймын. Шіркін, егер сен мені теледидарға айналдырсаң, кешке жұмыстан келген әкем шаршаса да менімен ғана болар еді. Анам мазасызданып, көңіл күйі болмаған сәттерінде де менің жанымнан табылатын болады. Жанұямның назары маған ғана ауар еді. Алла тағала, сұрайтыным теледидарға айналу ғана, басқа еш нәрсе өтінбеймін. Ұмытып барады екенмін ғой, содан кейін соңғы сұрайтыным, үйдегілердің барлығында бақытты етші, мен оларды сондай жақсы көремін. Қатты ауырдау жүрегім естігенде отыр екен сөйлесіп суреттермен. Кенжетайым, бауырым, ботам менің, сұрағына жауап беріп өзінің. О, тағдырым, сұрап едім жүрекпен аналықты, армандап, жылап, тілеп, түкке тұрмас мұн тілектің ішінен бір тілекті қабыл алдың сен естіп. Көз алдымнан өтіп жатыр сөздерім, қоя тұршы
бара тұршы. Иә, сосын. Өкініш. Өкініште мынау көңілім бағаламай қалғаным ба? Жаратқанның мен сыйын. Құшып жатып жүрегіме баламды. Сезіп тұрып жүрегінің дүрсілін. Үнсіз айғай. Өртеп жатыр жанымды. Мен мұндамын. Мен бармын, кешір, дедім. Табалмассам балама бүгін уақыт. Қартайғанда табалама ол маған. Мынау ұямнан үркіп ұшар бар бақыт. Құнсыз өмір, ұлтипатсыз бос болған. Дүние кезек, дүние кезек шіркінай. Кәрі жасқа, жас кәріге бұрылмаған, беу адам зат ойланайық бос қалмай. Өмір өзен әкелгенде жағаға.